астаналық сауда орталықтарының бірінде ұры бейнебақылау камераларына түсіп қалған ер адам дәлізде орналасқан арал кафеге көтерілген қосалқы бөлмеге кіріп ол шкафтан 180 сексен мың теңгені ұрлап кеткен күдікті оның әрекетін шкафта орнатылған камера түсіріп жатқан бей хабар болған камералардың көмегімен полиция ұрының жолын анықтап оны қолға түсірді ол 31 жастағы астаналық тұрғын екендігі анықталды тергеу барысында күдікті 2022 мың жылы осыған ұқсас қылмыс жасағаны үшін сотталыпты 7 ақпан күні түнгі сағат 1.31 шамасында қызылорда қаласының полиция бөліміне түнгі клубтардың бірінде төбелес орын алып жатқандығы жөнінде хабарлама түскен белгілі болғандай сырттан келген азаматтар жәбірленушімен сөзге келіп кейін жанжал төбелеске ұласып салдарынан күдікті азаматтар атыс қаруын пайдаланып дене жарақатын салған оқиға орнынан айғақты заттар алынды бір адам ауруханаға жатқызылды оның денсаулығы тұрақты қазіргі таңда осы қылмысты жасады деген күдікті тұлғаларды анықтау мақсатында жедел іздестіру іс шаралары жүргізіліп жатыр аталған қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің екі жүз тоқсан үшінші бабы үшінші бөлігінің екінші тармағымен бұзақылық ісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды қажетті сараптамалар тағайындалған полицейлер төртінші ақпан күні қала орталығында жасөспірімнің артынан қуған азаматты анықтады ол жәбірленушінің он алты жастағы қатарласы екендігі белгілі болды полиция бейнебақылау камерасы арқылы жанжалға қатысы бар азаматтарды жедел анықтады қостанай облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі бұл оқиғаға түсініктеме беріп жәбірленушінің айғақтары бойынша пышақтың болу фактісін жоққа шығарды мұны жасөспірімде растады бұл дерек бейнежазбада расталмаған кәмелетке толмаған азаматтың айтуынша олардың арасында түсініспеушілік орын алыпты нәтижесінде жасөспірім екі жігіт бір біріне қатысты балағат сөздер айтқан содан кейін олардың бірі қашып екіншісі соңынан қуған қазіргі уақытта профилактикалық әңгіме жүргізілді екі жақта туласқан сондай ақ кәмелетке толмағандардың ата аналарымен тиісті жұмыстар жүргізіліпті павлодар тұрғыны бас бостандығынан айыру орнына есірткі кіргізбек болған павлодарда есірткі қылмысына қарсы іс қимыл бөлімшесінің қызметкерлері қырық бес жастағы әйелді ұстады ол бас бостандығынан айыру орнында отырған жұбайына тапсыру пункті арқылы синтетикалық заттары бар бала мен тамшуырды беруге тырысқан жедел іздестіру іс шараларының барысында полицейлер әйелдің сыбайласымен бірге облыс орталығының аумағындағы синтетикалық есірткі орамаларын дайындайтындығы анықталды күдіктілер есірткі заттарын заңсыз интернет дүкенде жұмыс істеген полиция отыз бес жастағы сыбайласында қолға түсірді алдын ала мәліметтер бойынша әйел көтерме курьер болған және есірткінің үлкен партияларын кішігірім партияларға бөліп жасырын орындарға қойып кетіп жүрген тінту шараларын жүргізу барысында жалдамалы пәтерде жедел қызметкерлер 25 бес жиынтықты тауып алып тәркіледі сараптама қорытындысы бойынша жалпы салмағы 50 граммнан асатын синтетикалық есірткі сондай ақ электрондық таразылар орау материалдары банк карталары және бірнеше ұялы телефондар болған бұл дерек бойынша қазақстан республикасының қылмыстық кодексі 297 бабы бірінші бөлігі есірткі психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау қайта өңдеу иемдену сақтау тасымалдау және жөнелту өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізіліп жатыр күдіктілерге қатысты қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы тағайындалды